Сәлеметсің бе озат оқушым? Бүгін бізде 18-ші сабақ 100 көлеміндегі сандарды разрядтан аттап ауызша қосу және азайтуды орындап үйренеміз. Бірінші есеп А нұсқасы: қосу мен азайтудың қалай орындалғанын түсіндір, қорытынды жаса. 68-ге 32-ні қосамыз, ондықтарын бөлек, бірліктерін бөлек жіктеп алдық. 60-ға 30-ды қоссақ 90, 8-ге 2-ні қоссақ 10, 90-ға 10-ды қоссақ тең 100 болды. Келесі 100-ден 32-ні азайтамыз. Бұл жерде 32 дегенді жіктеп аламыз. 30-ды бөлек, 2-ні бөлек, ондықты, бірлікті бөлек. 100-ден 30-ды азайтсақ 70, 70-ден 2-ні азайтсақ 68 қалады екен. Мінекей осылай азайтуды және қосу амалын осылай жіктеп орындап алдық. Келесі Ә нұсқасы: қосу мен азайтуды түсіндіре отырып шығар дейді. 4 мысал есеп берілген. Енді осыларды мына үлгідегідей А нұсқасындағыдай түсіндіре отырып шығарып көрейік. 64-ке 36-ны қосамыз. Бұл сандарды да ондығын бөлек, бірлігін бөлек жіктеп аламыз. 60-қа 30-ды қоссақ 90, 4-ке 6-ны қоссақ 10 болады. 90-ға 10-ды қосамыз, тең 100 болды. 100-ден 82-ні азайтамыз. 82-ні жіктейміз, 80-ді. Ондықты бөлек, бірлікті бөлек. 100-ден 80-ді азайтамыз 20, одан 2-ні азайтсақ 18 қалады. 57-ге 43-ті қосамыз. 50-ге 40-ті қосып аламыз, 90 болды. 7-ге 3-ті қосып алсақ 10 болады. 90-ға 10-ды қосқанда тең 100 болады екен. Келесі 100-ден 44-ті азайтамыз. 100-ден 40-ті азайтамыз, 60 қалды. 60-тан 4-ті азайтсақ 56 болады екен. Яғни өзімізге тиімді тәсілді пайдалана отырып, сандарды осылай ондығын бөлек, бірлігін бөлек жіктеу арқылы тиімді тәсілмен осылай есептеп шығарып алуға болады екен. Келесі екінші есеп. Өрнектерді 3 топқа бөліп жаз, мәндерін тап дейді. 100 азайту 32, 100 азайту 53 дегенді бір топқа, 60 азайту 13, 80 алу 12 дегенді екінші топқа, 29 қосу 39, 19 қосу 28 деген есептерді үшінші топқа бөліп жазып аламыз. Енді шығарамыз. 100-ден 32-ні азайтамыз. 100-ден 30-ды азайтып, одан 2-ні аламыз. 100-ден 30-ды азайтсақ 70, 70-ден 2-ні алсақ 68 қалады екен. Келесі 100-ден 53-ті азайтамыз. 100-ден 50-ді аламыз. 50 қалды, одан 3-ті алсақ тең 47 болады екен. Бұл жерде 32 және 53 деген сандарды жіктеп алдық алдыңдағы есептер сияқты. Келесі 60-тан 13-ті азайтамыз. 60-тан 10-ды аламыз. 50 қалды, одан 3-ті азайтсақ 47 болады екен. 80-нен 12-ні азайтамыз. 12-ні 10 мен 2 санының қосындысы ретінде жіктеп алдық, 80-нен 10-ды азайтсақ 70 қалады, 70-тен 2-ні алсақ 68 болады. 29-ға 39-ды қосамыз, ондығын бөлек, бірлігін бөлек қосып аламыз. 20-ға 30-ды қоссақ 50, 9-ға 9-ды қоссақ 18, 50-ге 18-ді қоссақ тең 68 болады екен. Келесі 19-ға 28-ді қосамыз. 10-ға 20-ны қоссақ 30, 9-ға 8-ді қоссақ 17, 30-ға 17-ні қоссақ тең 47 болады екен. Келесі үшінші есеп. 13-тен 16-ға дейінгі екі таңбалы сандарды жаз, олардың әр қайсысын 9-ға кеміт дейді. 13-тен 16-ға дейін 13, 14, 15, 16 деген екі таңбалы 4 сан болды. Енді осылардың әр қайсынан 9-ды азайтып отырамыз, яғни 9-ға кемітеміз. 13-тен 9-ды азайтсақ 4 қалады, 14-тен 9-ды азайтсақ 5 болады, 15-ті 9-ға кемітетін болсақ 6 қалады, 16-ны 9-ға кемітсек 7 қалады екен. Яғни бұл есептің шарты бойынша сандарды жазып, олардың әр қайсынан 9-ға кемітіп шықтық, яғни 9 санын азайтып шықтық. Келесі төртінші есеп. Есептерді шығар. А нұсқасы: атам 76 жаста, ал әжем одан 4 жас кіші. Әжем неше жаста дейді. Берілгені бойынша атасы 76 деп жазамыз. Әженің жасы белгісіз, бірақ 4 жасқа кіші екен әже. Яғни 76-дан 4-ті ала саламыз. Оны жаңағы алдындағы есептердегі сияқты тиімді жолмен есептейтін болсақ,
Бірліктерін бөлек, ондығын бөлек жазамыз. 70-ке қосамыз 6, азайту 4 дейміз. Жақшаның ішіне 6-дан 4 азайтсақ, 2 қалады. 70-ке 2-ні қоссақ, тең 72 болады екен. Яғни жауабы әжесінің жасы 72 жас. Нұсқасы: әжем 72 жаста, ал атам одан 4 жас үлкен дейді. Үлкен десе, онда біз қосып аламыз, берілгені әжесі 72 жас, атасының жасын табу керек. 4 жас үлкен. Яғни 72-ге 4-ті қосамыз. Жіктеп жазып қосатын болсақ, 70 қосу дейміз. Жақшаның ішіне 2 қосу 4 дейміз. 2-ге 4-ті қоссақ, 6, 6-ны 70-ке қоссақ, 76 жаста екен атасы. Келесі 5-ші есеп: мысалдарды шығар. 43-ке 57-ні қосамыз. Ондығын бөлек, бірлігін бөлек қосып, бірге қосып аламыз, артынан. 40-қа 50-ді қоссақ 90, 3-ке 7-ні қоссақ 10. 90 мен 10-ның қосындысы тең 100-ге. 87-ге 13-ті қосамыз. 80-ге 10-ды қосамыз 90, 7-ге 3-ті қоссақ 10, 90-ға 10-ды қоссақ тең 100 болды. 62-ге 38-ді қосамыз. 60-қа 30-ды қоссақ 90, 2-ге 8-ді қоссақ 10, 90 мен 10 санының қосындысы 100-ге тең. 39-ға 61-ді қосамыз. 30-ға 60-ды қоссақ 90, 9-ға 1-ді қоссақ 10, 90-ға 10-ды қостық, тең 100 шықты. Енді 100-ден 47-ні азайтамыз. 100-ден 40-ті азайтып аламыз. 60 қалды, одан 7-ні азайтсақ 53 болады екен. 100-ден 95-ті азайтамыз. 100-ден 90-ды азайтып аламыз. 10 қалды, 10-нан 5-ті азайтсақ тең 5 болады. 100-ден 64-ті азайтамыз. 100-ден 60-ті азайтсақ 40 қалды, 40-тан 4-ті азайтсақ 36 болады. 100-ден 28-ді азайтамыз. 100-ден 20-ны азайтып аламыз. 80 қалды, 80-нен 8-ді азайтсақ тең 72 болады екен. Келесі 6-шы есеп: ойлан, тап деген есеп. Нұсқасы: әжем дүйсенбі, сәрсенбі және сенбі күндері қазақтың ұлттық сусындары шұбат, қымыз, айран жайлы әңгімелеп берді. Шұбат және айран туралы әңгімені дүйсенбі күні айтқан жоқ. Сәрсенбі күні қымыз бен айран туралы айтпады. Әжем қай күні қандай сусын жайлы әңгімеледі дейді. Енді бұл логикалық есеп, бұны табу үшін біз алдымен жаңа дүйсенбі, сәрсенбі және сенбі күндерін жазып алайық былайынан қатар-қатар. Одан кейін оның жанына шұбат, қымыз, айран деп жазамыз, міне дүйсенбі, сәрсенбі, сенбі. Енді шұбат пен қымыз жайлы әңгімені дейді. Шұбат және айран туралы әңгімені дүйсенбі күні айтпады. Дүйсенбі күнін сызамыз шұбат пен айранның жанындағы. Енді ал сәрсенбі күні қымыз бен айран жайлы айтпады дейді. Қымыз бен айранды сәрсенбі күнге сызамыз. Сонда бізде дүйсенбі күнде қымыздікі сызылмай қалды, яғни дүйсенбі күні қымызды айтқан екен. Ал сәрсенбі күні шұбаттың орны бос қалды. Сәрсенбі күні шұбат жайында айтқан екен. Ал сенбі күні айран жайында айтқан екен, Келесі нұсқасы: сары түсті жолақшадағы сандар арқылы жасырынған сөзді оқы. Ол үшін 7 санына кестенің бірінші қатарындағы сандарды біртіндеп қос. Әр қосындының мәніне сәйкес әріпті тап. Мысалға, 7 қосу 10 тең 17. 17 санына сәйкес әріп М деген әрпі екен. Енді есептеп көрейік. 7-ге 10-ды қоссақ 17, М деп жазамыз, 7-ге 11-ді қостық 18, 7-ге 12-ні қоссақ 19, 7-ге 13-ті қоссақ 20, 7-ге 14-ті қоссақ 21. Енді осы сандарға сәйкес әріптерді тауып алайық. 20 деген санға сәйкес әріп 13-тің қатарында ол Е деген әріп болады екен. Одан кейін 18 шықты бізде 11-ді қосқан кезде, 11-дің астында И деген әріп тұр. Одан кейін 19 деген сан 7-ге 12-ні қосқанда шықты. 12-де І деген әріп тұр екен. 21, 14 деген санды қосқанда шықты. 14-дің астында Р. Одан кейін қайтадан І, ең соңында М. Сонда мейірім деген сөз шығады екен,
Отбасындағы мейірім сөзінің мағынасын қалай түсінесің дейді. Яғни отбасындағы адамдардың бір-біріне деген сыйластығы, сенімі, бірін-бірі жақсы көріп, бір-біріне қамқор болуы отбасындағы мейірім болып табылады екен, иә? Біздің бүгінгі сабақ осымен аяқталды, озат оқушым. Каналға тіркелмеген болсаң, тіркеліп ала ғой. Келесі сабаққа дейін сау бол, озат оқушым.